Балалар, бүгін қазақ тілінен 43-ші сабақты өтетін боламыз. Ең алдымен арнамызға жазылып алыңдар, себебі бүгін барлық тапсырмаларды өтетін боламыз. Және де балалар, біздің арнамызда ТЖВ БЖВ жауаптарын таба аласыңдар. Ол үшін подписаться деген қызыл батырманы басып, қоңыраушаны басып қойыңдар балалар. Сонда сендерге бірінші болып көрініп тұратын болады. Сонымен балалар, бүгінгі сабағымызды бастайық. Мәдени мұра сыр шертеді. Мақала жаза аламын. Мәтін стилін ажыратуды репортаж алуды үйренемін. 51-ші тапсырма. Бірдей тақырыпқа берілген мәтіндерді оқып, өзара салыстыр. Қайсысы ғылыми мәтін, қайсысы көркем мәтін? Жіпсіз байлау. Бір күні бір бай, әй алдар, жіпсіз, түйінсіз байлауға бола ма дейді алдарға. Байеке күте тұрмыз, мен мына үйге кіріп шығайын, сонан соң айтармын дейді алдар. Бай далада сарылып әрі тұрады, бері тұрады. Алдар үйден шықпай қояды. Күте тұрыңыздың аяғы жіпсіз байлау екен ғой, деп өкінеді бай сонда. Екінші, алдар көсе мәтіні. Алдар көсе қазақ ауыз әдебиетіндегі халық арасына көп тараған ұнамды, күлдіргі кейіпкер. Әр кезде өмір сүрген ақылды да айлакер, турада тапқыр. Жарлы Жақыбайдың қамын жеген әділ адамның жиынтық бейнесі. Ол бірде жұмыртқадан жүн қырыққан дүние қоңыз шық бермес Шығайбайдың басын шыр айналдырса, бірде тиыннан теңге құраған саудагердің өзін мұзға отырғызып кетеді. Халық пысық, надан байларға суайт саудагерлерге өз өкілі алдар көсені қарсы қояды. Сөйтіп, ел өз көз қарасын тілегін алдар көсе арқылы танытып отырған. Ол кім? Бұл не кітабынан? Балалар, бұл жерде жіпсіз байлау мәтіні ол көркем мәтін екен. Ал алдар көсе мәтіні ғылыми мәтін болып табылады. Себебі алдар көсе мәтінде бізде алдар көсенің жаңағы қандай адам екені, қазақ ауыз әдебиетіндегі рөлі туралы айтылған, иә? Келесі дерек көздерден алдар көсе туралы аңыз әңгіме жинақта. Алдар туралы. Алдар Алданұлы деген адам тарихта болған. Ол 1750 жылы Бөкей ордасында байланыс бөлімін басқарған. Қырымбек Көшербаев Батыс Қазақстан облысын басқара отырып, Ресейдің мұрағаттарындағы облыс тарихына қатысты барлық құжаттарды қайта жазып шықты. Ол бұған барлық жас ғалымдарды, студенттерді, магистранттарды, докторанттарды тартқан болатын. Сол жиналған материалдардан алдардың шынымен де өмір сүргенін және мансабын пошта қызметін жетілдіруге бағыттап, халыққа қызмет көрсеткен аңғаруға болады. Осылайша ұлын жақсы көрген халық балаларына алдардың атын қойған. Келесі 52-ші тапсырма. Мектепте «Мен әлемді танимын» тақырыбында зерттеу жұмыстарының мектепшілік байқауы өтіп жатыр. Сен тілші ретінде осы байқау туралы репортаж ал. Бұл үшін төмедегі ақпаратты басшылыққа ал. Репортаж оқиға орнынан жедел әрі көркем етіп берілетін хабарлау, баяндау сипатындағы жанр. Мұнда тілші мәліметті тікелей оқиға орнынан алады. Репортер, сәлеметсіз бе? Бүгінгі футболдан өтіп жатқан ойын сізге ұнап жатыр ма? Көрермен, сәлеметсіз бе? Иә, ойын керемет өтуде. Бүгінгі ойында кім жеңеді деп ойлайсыз? Бүгінгі ойында Астанадан келген команда жеңеді деп ойлаймын. Сұхбатыңызға көп рахмет. Сізге де рахмет. Сұрақтарға жауап жаз. Саған кімнің зерттеу жұмысы ұнады? Несімен ұнады? Маған 4 сынып оқушыларының зерттеу жұмысы ұнады. Себебі олардың жұмыстарында сұрақтарға жауап нақты берілген. Қалай ойлайсың? Ғылыми жұмыста нені жақсарту керек? Ғылыми жұмыста жақсарту керек нәрселер бар. Бұл сыныпқа көрнекілік жетіспеді. Үшінші, айтар сөзіңді тыңдарманға жеткізе алдың ба? Иә, жеткізе алдым деген ойдамын. Өйткені барлық сұрақтардың жауабы қамтылған. Тақырыпты жақсы аша алдық деген ойдамын. Уақытты дұрыс пайдалана білдің бе? Біз әрбір уақытымызды босқа кетірмеуге тырыстық. Бос уақытымызда ақпарат жинауды әдетке айналдырдық. Алған репортажыңды сыныптың қабырға газетіне, балалар журналына
немесе балаларға арналған сайтқа жариялауына болады. Келесі 53-ші тапсырма. Жарнамадағы хабарландыруды оқып, қайда баратыныңды ойланып, шеш. Бірінші суретте жұмыс күндері дүйсенбі жұмарылығы 10-нан кешкі сағат 6-ға дейін, демалыс күндері сенбі жексенбі. Келесі екінші сурет. Дүйсенбі жұма аралығында 12-ден 6-ға дейін, сенбі күні 15:00-ден 21:00-ге дейін, демалыс күні жексенбі. Үшінші сурет. Бұл жерде музей. Дүйсенбіден сенбіге дейін, таңғы сағат 9-дан кешкі 17:00-ге дейін, демалыс күні жексенбі. Ал келесі суретте бізде зоопарк бейнеленген, иә? Зоопарк күн сайын жұмыс істейді. Таңғы сағат 9-дан кешкі сағат 17:00-ге дейін. Балалар өздерінің қайда барғыларын келгенін өздерің таңдап барсаңдар болады. Балалар, осымен біздің сабағымыз аяқталды. Арнамызға жазылуды ұмытпаңдар. Ең жақсы және толық жауаптарды тек біздің арнамыздан ғана таба аласыңдар. Сау болыңдар, балақайлар.